Ассаламу алейкум, армысыздар. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Облыс бойынша мал ұрлау фактісі кемейтін емес. Күрмеуі көп осы мәселеге байланысты бүгін брифинг өтті. Облысымызда мал ұрлау фактісі ғана емес, ажырасу саны да азаймай тұр. Жыл басынан бері 100-ге жуық жұптың некесі бұзылып шаңырағы шайқалған. Бірер сәттерден кейін толығырақ. Майқұдықта жалғызбасты әйел көршілеріне қоқан-лоққы көрсетуін қояр емес. Мазасыз азаматшадан мезі болған тұрғындар 5 жыл бойы шыдап келген. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Өткен жылы облысымызда 498 мал ұрлау фактісі тіркелген. 2004 жылдың санағына сенсек, төрт түлікті тонау оқиғасы 2,1%-ға артқан. Барымташылар әрі қара малды жайылымда жүрген жерінен тал түсте айдап әкететін көрінеді. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Мал ұрлау көбінесе ауылдық Бұқар жырау, Осакаровка, Қарқаралы, Жанарқа және шет аудандарында өршіп тұр. Әсіресе жылқы малы жиі қолды болатын көрінеді. Барымташылардың қимыл әрекеті күз мезгілінде қарқын алады. Полиция қызметкерлері тұрғындар әдетте ұрлау фактісін жасалғаны туралы ақпаратты бірінші тәулікте хабарламай, ұзақ уақыт бойы алдын ала өздігінен іздеуге шығатындығын айтады. Сол арқылы қылмыскерлерді ізін суытпай қорқытау мүмкіндігі жоғалады. Жылқырлаудың қарбала сәті сағат 10:00-ден 18:00-ге дейінгі уақыт, яғни қарапайым азаматтардың жұмыс уақытында қожайындар жеке иелігінен тыс жерде болған уақытта келеді. Ал үй жануарлары ол уақытта арнайы бақылаусыз өрісте, еркін жайылымдарда және басқа да ашық жерлерде жатады. Ұрлықпен қатар алаяқтық оқиғалар да азаймай тұр. 2015 жылы оның 2222-сі тіркелген. Қылмыстың 1/3 бөлігі қарызға алу немесе орындауды мақсат етпеген міндеттемелерді келісім шартқа отыру арқылы бөтен ақшаны иемденумен байланысты. Алаяқтықтың айтарлықтай көп жиыны жасанды құжаттарды қолданумен алынатын несие немесе таныстар мен туысқандардың өтініші бойынша несие рәсімдеуші азаматтардың сеніміне байланысты. 2015 жылы алаяқтықтың жартысынан көбі әйелдерге қатысты жасалған. Берілген санаттағы қылмыстардың талдауы алаяқтардың құрбандары әдетте 21-ден 39 жастағы азаматтар болып табылатынын көрсетті. Өткен жылы тіркелген алаяқтықтың жалпы көлемінен 1095 құқық бұзушылық өндіріспен аяқталды. Алаяқтықтың басқа да түрлері бар. Қылмыскерлер көбіне аңқау азаматтар арқылы ақша табуға тырмысатын көрінеді. 2015 жылы алаяқтық жасаған тұлғалардың саны 671-ді құрады. Жалпы алғанда өткен жылы 30 мыңнан астам қылмыс тіркеліп, заң бұзушылық фактілерінің 22%-ға артқандығын көрсеткен. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жылу құбырында болған ақаудың салдарынан оңтүстік шығыс ауданының тұрғындары өткен түнді суық үйде өткізді. Орын алған келеңсіздіктен аталмыш аудандағы 145 нысан жылусыз қалған. Оның 105-і тұрғын үй. Мамандар ақауды ретке келтіруге жарты жұмыс күндерін жұмсаған. Дегенмен жөнделген құбыр жылу қысымына шыдамай қайта істен шықты. Бұл жолы оңтүстік шығыс ауданына қарасты 27-ші жылу камерасының құбыры жарылған. Салдарынан кешеден бері қаламыздың оңтүстік шығыс ауданына қарасты 4 шағын ауданға жылу толық берілмей жатыр. Қазір аталмыш аудандағы жылу құбырының магистралінде болған 2 ақау толықтай жойылды. Тұрғындардың пәтеріне жылу біртіндеп берілуде. Мамандардың айтуынша оңтүстік шығыс ауданына қарасты жылу құбырлары күрделі жөндеуді қажет етеді. Ұзындығы 900 метрді құрайтын желіні қайта жаңартуға 1 миллиардқа жуық қаржы керек. Данная сеть уже 71 года. Аталмыш желі 1971 жылдан бастап қолданысқа берілген. Содан бері магистральді жылу құбырын теплотранзит компаниясы біртіндеп ауыстырып жатыр. Алайда бүгінгі таңда толықтай ауыстыру қажеттілігі туындап отыр. Мына ақаулардың кесірінен біз ыстық суды көп жоғалтамыз. Одан кейін құбырлар изоляциялауға келмей қалады. Қарағандыда ажырасу саны әлі де болса азаймай тұр. Тіпті жыл басталғалы бері шаһарымызда 100-ге жуық неке бұзылған. Жалпы алғанда еліміз бойынша соңғы 5 жылда ажырасу көрсеткіші қарқынды түрде артып келеді. Қарағанды қаласы Қазыбек би ауданы бойынша өткен жылы 3933 неке тіркелген, оның 213-і шетел азаматтарымен. Жыл басынан бері 1232 ерлі зайыпты некені бұзып, талақ тастап үлгерген. Тіпті қаңтар айының өзінде заңды некеге отырған 371 жұптың 95-і ажырасып кеткен. Мамандар мұндай оқиғалардың жиілеп кеткенін айтып, дабыл қағып отыр. Өкінішке орай, бізде неке бұзу актілері көп тіркеліп отыр. Неке бұзудың себептері әртүрлі. Бірін-бірін түсінбеушілік. Көбінесе осы жағдайларға байланысты неке бұзылады.
Ата-аналардың арасындағы дау жанжалдар, реніштер балалардың психикалық ауытқуларға ұшырауын әкеп соқтырады дейді психолог мамандар. Жұптардың талақ тастауының себебі де әртүрлі. Мұндай жайтқа не түрткі болды екен деп қала тұрғындарын сөзге тартқан едік. Жауаптары мынадай. Ой, я думаю, у них очень мало терпения к друг другу, поэтому разводы случаются. Көп көрген көрдіңіз, көргенсіз дейді. Көргенсіз, көргенсіздігіңіз дейді. Мақал бар. Сондықтан жастарды тәрбиелеу керек шығар, үйрету керек шығар. Үйлері жоқ, ақшалар жетпейді, зарплатасы кішкентай, сонда қазір көбісі жұмыссыз қалатыны. Соның бәрін шыдамайды, сонымен екеуі екі жаққа қашады. Не знаю, может быть, ответственности боятся, может быть, просто не готовы еще к семейной жизни. Шаңырақтың шайқалып босағасының берік болмауының кесірінен жетім балалардың саны артатын айтпаса да түсінікті. Бауырында бала қалған әйел мен соқабасы сопайған ер азаматтың артуы қоғамдағы үлкен мәселелердің ішіндегі ең ірісі. Дабыл қағып, бұл мәселеге назар аудармаса болмаз. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашидов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Майқұдықта жалғыз басты азаматша көршілерінің берекесін алуда. Айналасындағыларды балағаттап, қол көтергенімен қоймай, ойын алаңында жүрген бүлдіршіндерге де жұдырық алып жүгіретін көрінеді. Осымен 5 жыл қатарынан зәрезеп болған тұрғындар Лариса Сибилеваның бейәдеп қылықтарынан шаршадық дейді. Ал полицияға түсірген арыздар нәтижесін берер емес. Мәселенің мән-жайын тілші тарқатсын. Она мне взяла вот такую палку, я вот так вот немножко пролетела, голову снесла. Я сразу полицию вызвала. Тұрғындардың берекесі қашқанына осымен 5 жылдан асты. Любовь Курамшина Лариса Сибилеваның әрекеттеріне тойдым деп отыр. Іргелес көршісі оны балағаттап, қоқан-лоқы көрсетеді екен. Ашынған тұрғын тіпті есік алдына шығудан қалдық дейді. Мен немереммен есік алдына шықсам, міндетті түрде қасында болуым керек. Себебі баланы ұрып тастайма деп қорқам. Ал мас күйінде тентіреп жүрсе, қызымды мектепте қалдыра тұрыңыз деп мұғаліміне ескертемін. Бұл деген масқара ғой. Тұрғынның сөзін оның көршілерде қостап отыр. Олар азаматшаның қиянкескі қылығынан шаршадық дейді. Тіпті әйелдің есік алдына жалаңаш күйде шығатын әдетіне көздері үйренгендігін айтады. Үйінде су мен жарығы жоқ әйел нәжісін далаға төгеді екен. Үйінде дәретхана жоқ, шелек тасып жүреді. Ол толғаннан кейін ғана төгеді. Енді өзіңіз ойлап қараңыз, сасық естен арылмаймыз. Есік алдында балаларымыздың көзінше төгеді. Бірден іздесен, айқайлай жөнеледі. Сөздеріне сенсе, көршілердің қорқынышын тудырған әйел өзін өзі ұстай алмайды. Бірде мас күйінде көршілермен ұрысса, бірде балағаттап, терезе сындыруға дейін барады екен. Жергілікті учаскеге жауапты тәртіп сақшылары аталған әйелге ешқандай шара қолдана алмаймыз деп отыр. По каждому обращению бізге түскен өтініш қаралат, тіркелет, іс сотқа берілет, арнайы бригада арқылы емдеу ұйымына жіберілет. Бұл жағдай бойынша тұрғын дәл осы пәтердің иесі болғаннан кейін көшіруге қақымыз жоқ. Ал кінәртілған әйелдің айтары басқа, оның сөзінше түрлі әрекеттер жасауына тұрғындардың өздері кінәлі көрінеді. Всегда. Вот у нас Марина умерла до этого. Всегда какие-то шли голоса. Откуда, я не знаю. 11 заявлений в прокуратуру подавала, что у нас едят людей. Как людоеды. Это секта или что, я не могу даже сказать. Мұндай жағдайдан мезі болған тұрғындар енді не қыларларын білмейді ал. Сөздерінше көршілерінің есі дұрыс емес, жындыхананың есебінде тұр. Сол себепті де жауапты мекеме өкілдері елдің берекесін алған азаматшаны емдетуге жіберіп, бізге араша түссе екен деген тілектері бар. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға кеше қаламыздың ортасында өрт шықты. Атап айтқанда, орталық көшелердің біріндегі 5 қабатты тұрғын үйдің бір пәтері отқа оранған. Пәтер иесі жалғыз басты қария қалың өртте қоса жанып кетті. Кеше түстен кейін Ермек көшесіндегі 21-ші үйден өрт шықты. 5 шаршы метрлік екі бөлмелі пәтер тілсіз жау құрсауында қалған. Өрт сөндірушілердің айтуынша ең бірінші еден тұтанып, содан кейін жалын жоғарыға көтерілген. Өрт сөндіруге Қарағанды облысы ТЖД өрт сөндіру және авариялық құтқару қызметінің 3 бірлік техникасы мен 13 жеке адам жұмылдырылды. Нәтижесінде бір адам құтқарылып, 6 адам сыртқа шығарылды. 1942 жылғы әйел адам оқиға орнында қаза тапты.
Кейуананың көршілерінің айтуынша, күндізгі 12 кезінде ол үйден жалын мен түтін иіс шыққан. Зейнеткер мұнда көптен бері тұрған. Галия әжей жай кезде де әзер жүріп тұратын. Денсаулығының нашарлығына байланысты соңғы кездері сылбыр қимылдайтын. Тіптен ауру меңдегендіктен үйінде ғана отырып, далаға да серуендемейтін деп ескалады көршілері. Они побежали, обнаружили. Өрт сөндірушілер үйге кіріп барса, жалын шарпыса да, әжей диванда отырған күйі оттың ортасында отыра берген. Баласы алдында 12-нің кезінде жаттығуға кеткенде пәтерінен тек тамақтың ғана иісі шыққан дейді. Туысқандары қасында тұрса да, оған мүлдем қарамаған, ақыры келеңсіздікке ұрындырды. Сонымен қатар 39-шы үйдің тұрғындары қарияны, балалары тек ақша керек болғанда ғана іздеп келетінін айтады. Әжей тамақ дайындаудың өзіне қиналатын. Сондықтан кейуананың туысқандарының жауапсыздығынан қария бақиға аттанды дейді 21-шы үйдің тұрғындары. Жаңабек Наров, Рүстембеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Полицейлер оңтүстік шығыс ауданында күдік тудырған полиэтилен пакетін тауып алды. Төтенше қызмет тобы пакет ішінде бомба бар деп бір сағат бойы әуреленді. Алайда саперлер жедел қызмет атқарғанымен ешқандай жарылғыш зат таппаған. Құрылысшылар көшесіндегі сауда үйінің қасында бомба қойылған деп кеше кешкі сағат 6:30 112 нөміріне хабар түскен. Ол жерге барлық төтенше қызмет мамандары жұмылдырылды. Айналадағы жолдың бәрі жабылып, қауіптің алдын алу жұмыстары жасалды. Арнайы топ бір сағаттан кейін ғана ақпараттың жалған екендігін анықтаған. Оқиға болған жерге бірден ішкі істер департаменті барлық төтенше қызмет мамандары арлан арнайы жасағы жіберілді. Белгіленген орында ешқандай бомба болмаған. Өзгеде жаңалықтар жөнінде Қазпошта акционерлік қоғамы әріп пен сандардан құралған жаңа индекстерді қолданысқа енгізді. Жаңа жүйе хат алмасушылардың жұмысын жеңілдетеді деп күтілуде. Пилоттық жобаны жүзеге асыруға Астана қалалық әкімдігімен меморандумға қол қойылған. Енді Қарағанды, Петропавл өңірлерінде де тәжірибе ретінде жүзеге асырылмақ. Жаңа пошта индексі 7 белгіден тұрады. Біріншісі облысты, екінші, үшіншісі қала мен ауданды белгілейді. Ал қалған төрт нұсқа кеңсенің немесе тұрғын үй ғимаратының мекенжайын көрсетеді. Бұл жаңалықтар поштаның қызмет жасау сапасын арттырып, ақпаратты тез сараптауға мүмкіндік жасайды. Инновациялық жоба бойынша бұрынғыдай мекенжайды шатастыру мүлде болмайды дейді мамандар. Жаңа жүйе бойынша сәлемдеме хат жіберушінің тұратын үйі немесе көшесі өзгерсе де индекс өзгермейді. Себебі жаңа индексте тұрақты мекенжай көрсетілмейді. Хат жазған адам өзі отырған ғимараттың мекенжайын ғана көрсетсе болды. Инновациялық бағдарламаны республика көлемінде іске асыру үшін Қазпошта жергілікті әкімшіліктермен келісімшартқа отырмақ. Жаңа индекс ел ішінде біртіндеп қолданылады. Бұл жаңа пошталық индекстер біздің хат тасушыларымызбен жедел қызмет түрлеріне өте пайдалы болады. Кез келген мекенжайды, кез келген ғимаратты тез табуға көмектеседі. Себебі әр ғимаратқа өзінің арнайы индексі болады. Сол индекспен кез келген ғимаратты табу оңай болады. Болашақта қазақстандықтар хат хабарды еліміздің кез келген түкпірінен жергілікті мекенжай тіркеуі болмаса да жібере алады. Тек жаңа индексті белгілесе болғаны. Ал өзі отырған ғимараттың индексін posticode.kz электронды порталдан біле алады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық кәсіпорындар әлеуметтік қорғалмаған топ өкілдерін еңбекпен қамтуға әзір. Бүгін қаламызда өткен бос жұмыс орындары жәрмеңкесінде жергілікті билік өкілдері осылай деп мәлімдеді. Бұл жолғы жәрмеңкеге мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен жазасын өтеп келгендер де арнайы шақырту алған. Қала бойынша 40-қа жуық кәсіпорындар мен мекемелер қала тұрғындарына 200-ден астам бос жұмыс орындарын ұсынды. Жәрменкеге жұмыс іздеп келгендердің бірі Адамғали Маликов. Осы күнге дейін жұмыс іздеп талай мекеменің есігін қағып табалдырған тоздырған. Енді міне бүгінгі жәрменкеде мамандығы бойынша екі қолға бір күрек іздеп келген. Жұмыс табамын деп үміттенген Адамғали осыған дейін кез келген кәсіпті еңбегінің нәсібі етіп келген. Алайда оқу орнын бітірген мамандығы басқа, атқарған жұмыстары болса бір бөлек. Өзім оқыған мамандығым программист техникпін өзім. Өзі әлі жұмысқа шыққан жоқпын, сол оқу бітіргеннен. Енді айналасын басқа жұмыстармен жұмыс істедім. Особенно неде жұмыс істеген, шопыр болып істеген, экспедитор болып істеген, охранада да істеген бұрын. Сол келіп қазір өлең өзім көріп отырмын, қандайым ба, бір бола ма, білмеймін.
Мамандардың айтуынша, қазір еңбек нарығында негізінен білікті энергетиктерге, дәнекерлеушілерге, аспазшыларға, инженерлерге, сондай-ақ ақ халаттыларға сұраныс жоғары. Шараға келгендердің бірі өзіне қолайлы жұмыс іздесе, енді бірі жалақысы жоғары болса деген талап қояды дейді басшылық өкілдері. Нұр Отан партиясының облыстық филиалы мен қала әкімдігі және жұмыспен қамту орталығы бірлесіп өткізген жәрмеңке шаһарымыздағы жалпы жұмыссыздық санын азайтады деп жоспарлауда. Жәрмеңкеде мақсатты топтарға жұмыс орындары да қарастырылған. Олар жаңа мүмкіндігі шектелген азаматтарға, жетім балаларға, балалар үйінің түлектеріне, сотталып шыққан азаматтарға, 50-ден асқан және де пенсияға 50 жастан асып зейнеткерлік жасқа жетпеген азаматтарға, 29 жасқа дейінгі жастарға жаңағы тағы да басқаларына жұмыс орындары қарастырылып отыр. Қазыбек би ауданының қылмыстық атқару инспекциясының пробация қызметкерлері болса, жазасын өтеп келген 12 адамды жұмысқа орналастыруға келген. Тәртіп сақшыларының айтуынша, өткен жылы да осында игілікті істің арқасында бірнеше жазасын өтеуші еңбекке тартылған. Бізде пробация қызметінде бас бостандығын айыру орындарынан босаған адамдар, сонымен қатар бас бостандығы шектеу жазасына сотталған азаматтар біздің пробация қызметінде есепте тұрады. Олар қазіргі күнде бізде қызметке орналаспаған 12 адамның шамасында. Мамандықтары барлар, мамандығы бойынша қызметке тұрады, мамандығы жоқтар, орта білімдер барлар. Енді әртүрлі күзетші, есік алдын сыпыратын, сондай сияқты әртүрлі еді. Әйел адамдар, аспазшы, саяқ жуушы деген сияқты әртүрлі қызметтер атқара береді. Тұрғындардың жұмысқа орналасуына сеп болу мақсатында ұйымдастырылған жәрмеңкеге жұмысшы іздеп келгендердің қатарында кәсіптерін енді ғана бастағандар да бар. Солардың бірі MM Star Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мекеме өкілдері тігін саласы бойынша білікті мамандарды іздестіруде. Нам нужны вот бізге тігіншілер, киім пішушілер, сызба үлгішілер, қалыпшылар қажет. Біз мүмкіндігі шектеулі жандар қауымдастығы осындай білікті мамандар іздейміз. Себебі олар біздің адамдарымызға көмектесіп, оларды оқытып, әрі қарай өте сапалы киім тігуді үйретсе екен дейміз. Жәрмеңке аясында жұмыссыз жастар мекемелердің өкілдерімен еркін сұхбат құрып, сұрақтарына жауап алып, түйіндемелерін тапсырды. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мәңгілік ел идеясы қазақ қол өнерін қолдау. Қаламыздағы облыстық бейнелеу өнері мұражайында осы тақырыпта көрме ашылды. Бір ерекшелігі көпшіліктің назарына ұсынылған жұмыстардың авторлары кәсіби суретшілер емес, қарапайым мектеп ұстаздары. Қылқаламды жанына серік еткендердің бірі Хахаш Манай. Ол қаламыздағы нөмір 6-шы мектепте бейнелеу және сызу пәнінен сабақ береді. Осыдан 25 жыл бұрын елге оралған қандасымыз бүгінде тәуелсіздіктің ширек ғасыр мерейтойына бірнеше еңбегін арнаған. 40-қа жуық шығарма авторының айтуынша, еңбектерін басым бөлігі табиғатты бейнелеуге арналған. Бала кезімізден армандаған өнер, сол арманымыз ары қарай жоғарғы оқу орнына түсті. Жоғарғы оқу орнын және де педагогика институтының сурет факультетіне 1980 жылдары. Одан бері қарай сол мектеп саласында жұмыс істеп келеміз. Жалпы бұл көрмеге қала және ауыл мектебі мұғалімдерінің 4 туындылары қойылған. Аймақтың түкпір-түкпірінен әкелінген 84 туынды түрлі тақырыптарға арналған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, басты мақсат мектеп мұғалімдерінің шығармашылық жұмыстарын облыс жұртшылығына таныстыру. Хатта осы күнге дейін қалыптасып жатқан бейнелеу өнер туындыларындағы өзіміздің көшпелілер өнер, қазіргі тұрмыс, сонымен қатар бейнелеу өнеріндегі жан-жақты көрсететін қазақ халқының өткен кезеңі және қазіргі кезеңдегі, яғни бейнелеу өнері. Көрмеге қатысушыларға қойылатын басты талап дәстүрлі қолданбалы өнерді паш ету. Мұнда тіпті аз уақыттың ішінде салынған суреттер де қойылған. Өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының мұрындық болуымен өткен шара алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Алмас Мұсабеков, Аяжан Дәулетбай, Рүстем Беков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында хабарландыру. 15 ақпан күні сағат 14:00-де Қарағанды қалалық әкімдігінің ғимаратында әлеуметтік сұрақтар бойынша кеңес алуға болады. Атап айтсақ, шаһар тұрғындары жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасына қатысу, оралмандардың қазақстандық қоғамға бейімделуі, жұмыскерлердің еңбек құқықтарының қорғалуы, зейнетақы мен мүгедектік бойынша жәрдемақылардың төленуі, асыраушысынан айырылғандарға және жасына байланысты әлеуметтік төлемдер жөнінде, мүгедектердің қоғамға бейімделуі және тағы да басқа сұрақтар бойынша кеңес ала алады. Қалалық әкімдік ғимаратына халыққа қызмет көрсету орталығы жағынан кіруге болады.
Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.